Сәлеметсіңдер ме, балдар? Бүгінгі сабағымызда физикадан горизонтал бағытта және горизонтқа бұрыш жасай лақтырылған дененің қозғалысына байланысты есептерді шығарып көрейік, иә? Ну, давайте бірінші есепті шығарайық. Бірінші есебіміз былай дейтін. Белгілі бір биіктіктен горизонтал бағытта қанша жылдамдықпен денені лақтырған кезде оның ұшу алыстығы ұшқан биіктікпен бірдей болады дейді. Вот мынандай міне. Белгілі бір биіктіктен дегені мынау міне. Вот мынандай биіктіктен де. Вот белгілі бір биіктіктен денені лақтырғанда. Горизонтал бағытта лақтырылған. Белгілі бір биіктіктен горизонтал бағытта. Белгілі бір биіктіктен горизонтал бағытта. Вот бір денені мына жерде горизонтал бағытта лақтырамыз. Бұл 0 деген жылдамдық. Иә? Сонда оның ұшу траекториясы тармағы төмен қараған парабола болады. Бүйтіп міне. Бүйтіп келеді де ол мына жерге түседі. Осы дене. Сонда мына қашықтықта үйдің іргесіне жаңа дене түскенге дейінгі қашықтықта оны алыстау қашықтығы деп айтады. S дейді де. Ал мына биіктікті ол ен жаңағы лақтырылған биіктік мына жерінде. Сонда бүйтіп айтады. Мынау горизонтал бағытта бұның жылдамдығы өзгермейді. Бұның ол всегда өзгермейді. Тұрақты болады. Өйткені горизонтал бағытта әсер ететін күш өте аз деп есептейді мысал. Жел жоқ болса, ол горизонтал бағытта әсер ететін күш өте аз болады. Тек қана бұл қайтеді. Оның Y құраушысы өзгереді, иә? Мысалы, мына жерде оның Y құраушысы мысалы былай қарай болса, мына жерде Y құраушысы одан да көбірек болады, мысалы былай қарай да. Мына жерде Y құраушысы одан да көбірек болады. By Y-ға мысалы. By Y деп қояйын. By Y-ға. Ал B 0 немесе B 0 X деп те белгілеуге болады оны бүйтіп. Өйткені X сөзінің бойымен дегенде, иә? Ол әрқашанда тұрақты болады міне B 0 X. Горизонтал бағытта ол өзгермейді оның. Бұл осылай алады, осында есепті, иә? Енді қайтеді дейді. Бізде дейді, лақтырылған кезде оның ұшу алыстығы, лақтырылған кездегі ұшу алыстығы, ұшу алыстығы деп отырған ол S. Ұшқан биіктікпен бірдей болады дейді. Ұшқан биіктік деп отырған мынау. Бұл H-қа тең болады дейді. S H-қа тең болатын жағдайды қарастыру керек. S H-қа тең болатын жағдайды қарастыру керек. S немереге тең болады? S тең болады ол горизонтал бағытта жылдамдығы тұрақты болғандықтан ол V0 2S көбейтілген T болады, иә? Ал вертикал бағыттағысы, вертикал бағыттағысы H ол тең болады просто gt квадрат бөлінген 2-ге тең болады. Өйткені алғашқы жылдамдығы 0-ге тең қой. Алғашқы Y өсіндегі алғашқы жылдамдығы бұны ол Y-ге 0-ге тең. Сонда былай айтады жалпысы міне. Вот есте болу керек. Мысал бір нәрсені белгілі бір биіктіктен лақтырса, мынау мысал жер болса, екі нәрсені одновременно бірдей уақытта біреуін горизонтал бағытта кез келген жылдамдықпен лақтырады, біреуін просто жаңағы тыстай салады. Біреуін тыстай салады. Сонда біреу бүйтіп келеді Т1 деген уақытта жерге түседі, иә? Ал горизонтал бағытта лақтырғаны ол биткен парабола болып келеді. Сонда осыған кететін уақыт тең болады екен, көрдіңіз бе? Вот бұл парадокс құсап тұр, иә? Екі нәрсені белгілі бір биіктіктен біреуін просто тастайсың, лақтырмайсың төмен қарай. Просто отпускаешь, екіншісін горизонтал бағытта лақтырасың, екеуі бірдей уақытта түседі вот осында. Так, тыдар тең болады. Сондықтан біз мына жаңағы жүйеде вот тыдарды бірдей тымен жаздық, иә? Бірдей тымен жаздық. Енді осы екеуін теңестіреміз сонда. B0 x көбейтілген t тең болады. GT квадрат бөлінген 2, GD 2-ге бөлсең 5 болады, 5T квадрат, да? Тының біреуімен бірдің екі деді. Осыдан енді
Нен табамыз? Бізге неге тап деп? Қанша жылдамдық бен дейді, е? Қанша жылдамдық бен деген. Сонда B0x-іміз біздің немерге тең болды? B0x-іміз 5 тыға тең болады екен, е? Болды. 5 тыға, B0x-іміз 5 тыға деген жылдамдық бен. То есть ол 5 метр секунд жылдамдықпен лақтырылу керек екен ғой, е? 5 метр секунд жылдамдықпен лақтырсақ, сонда ол жағы H пен S екеуі тең болады деген сөз, е? Так, келесі есепті көрейік. Келесі есебіміз. Келесі есеп екінші есеп бұл. Қарамен шығарды. Екінші есеп бейдеді. Үйдің төбесінен 15 метр секунд жылдамдықпен горизонтар лақтырылған жен, лақтырылған тас жерге 60 градус бұрыш жасай түсті дейді. Үйдің биіктігін табу керек. Ол суреті мына ұқсамы. Үйдің төбесі деп қояйық, былай қарай да, мынау жер былай. Сосын горизонтал бағытта лақтырады. Бір денені тасты горизонтал бағытта B0x-да 15 метр секунд жылдамдықпен лақтырады. Осы кезде қайтеді ол? Осы кезде ол ұшып отырып, ұшып отырып, ұшып отырып барып, парабола бойынша түседі ғой бүйтіп міне. Бүйтіп, е? Мен жерге келгенде ол жаңаға бұрыш жасайды дейді. Мысалы, мына траекторияға жанама болады ғой, былай қарай болады. Біреу. Былай қарай B0x қалпында болады, да, B0x. Былай қарай жаңаға оның y құраушысы болады. B y болады, е? Вот 60 градус бұрыш жасайды дейді. 60 градус бұрыш жасайды десе, 60 градус бұрыш жасайды десе, ол мынау деген сөз. Вот мынау 60 градус бұрыш болады міне. Мына бұрыш. Мынау бұрыш мысалы 60 градус. 60 градус, е? Немесе, міне біреу тұрған бұрыш 60 градус деген сөз. Не? Сонда, біз міне біреу үш бұрышты алып қарасақ, мына жерде мысалы, міне біреу үш бұрышты мен белгілейінші, міне біреу үш бұрышты, да? Мына жерін А деп қояйын, мына жерін Б деп қояйын, мына жерін С деп қояйын. Осы үш бұрышты сызатын болсам, үлкейтуім керек. Мынауымыз С, мынауымыз А, мынауымыз Б. Сонда жаңа былай бүйтіп тұрды ғой міне, бүйтіп тұрды деңіз. Мынау бізде B y, мынау B y, мынау B0x, мынау екеуінің векторлық қосындысы просто B деген сөз. B бұл жерде немерге тең болады? Векторлық қосындысы B0x пен B y екеуінің векторлық қосындысы деген сөз, иә? Ол векторлық қосындысы дегенде жай екеуін қоса салмайсың. Вот мына бұрыш 60 градус, енді бірізде сурет күтей сәйкес келмей тұр, иә? 60 градус. Енді қарайық мына жерде. 15 метр секунд дегеніміз ол B0x. B0x 15 метр секунд. Вот мына жерде альфа деген бұрыш ол 60 градус. Үйдің биіктігі қанша дейді? Аштау керек. Үйдің биіктігі мына аштау керек, иә? Аштамамыз. Аштау үшін қалай табамыз? Оны табамыз, иә? Так. Бірінші нені тауып алайық? Вот. Жаңағы B y-ді тауып алайық мына жерде, иә? Вот мен біреу үш бұрышты алып қарасақ, үш бұрыш А, Б, С деген үш бұрышты алып қарасақ, бұл тік бұрышты үш бұрыш қой. Сонда 60 градусқа қарсы жатқан катеттің, Б, Y-тің
Эргелеш жаткан катетке асса дегенimiz ол бу 0x'ге катнаса, ол тангенс 60 градус болот. B y дегенди биз билмейбиз, аны табуубуз керек. Я бу 0x бизде белгилүү го 15 го. 15 көбөйтөсүң тангенс 60 да. Тангенс 60 градустан ишиге тең болот, түбрасында 3ге тең болот. Сонда 15 көбөйтүлгөн түбрасында 3 метр секунд болот, я? Бул жаңагы y. Так. Ну, примерно мынаны эсептейтин болсоң, жаңагы 1.7-ни 15 менен көбөйтөсүң го, түбрасында 3төн Tübrasında 3 tapsan, o 1.7 çıkart. Primerini köbeytesin 15'ke. No, çok şamanmen gidip de 26 çıkart. 26 metre sekund. 26 metre sekund çıktı ya. Mınav 26 metre sekund çıktı. Sonda endi mınav vertikal bağıtta ol ödemeli kozgaladı. Alğaşkı jıldamdığı 0'ge ten, bu 0 y 0'ge ten ya. Bu 0 y 0'ге тең. B y кандай да бир вакыт өткөндө B y 26'га тең. Осы жердеги энди h табуу керек. Вот мынандай формула бар. Е биз билебиз h тең болады. H тең болады. B y'тин квадраты азайтылган B 0 y'тин квадраты бөлүнгөн 2j деген осындай формула бар го. Так, жылдамдыктын квадраттарынын айырмасын 2 эселенген үдөөгө бөлсөң жүргөн жол чыгат дегенбиз. Так, y дегенimiz 26, 26'nın квадраты болот. Бу 0 y дегенimiz ол 0'ге тең, бу 0 y 0'ге тең го. Бөлөмбүз 20'га да. 26'nın квадратын табабыз, 26 көбөйтөсүң 26, бөлөсүң нешеге 20'га. 33.8 дейді. 34 примерно. Примерно 34 метр секунд. Какой 34? Просто метр. 34 метр болады просто. Сонда үйдің биіктігі 34 метр болды, я? Так, келесі үшінші есеп. Так, жазылып тұр ғой, я, жазылып тұр. Үшінші есеп. Үшінші есеп былай дейді, да? 125 метр бийиктиктен 90 километр саат жылдамдыкпен ушуп бара жаткан тик учактан жүк тасталынды дейт. Кандай бийиктикте жүктүн жылдамдыгы горизонтпен 45 градус бурулуш жасайт дейт. H дегенimiz 125, вот жазып байык мына жерде. H 125 метр. А, V0 x дегенimiz V0 x ол қазір көрсетемін екен. Ол 90 километр сағат. 90 километр бөлінген сағат. Немесе ол жоқ шамамен 25 метр секунд болады. Метр секунд болады. Альфа деген бош 45 градус болады деп қайсы екенін көрсетем. И H-ты табу керек. Вот аштау керек, я? Мына жерде мынау жер бар деп эсептейік, я? Мынау жер. Осы жерден 125 метр биіктікте, мына жерде 125 метр биіктікте тік ұшақ ұшып бара жатыр. Биіктікте 90 километр сағат жылдамдықпен тік ұшақ ұшып барады. То есть мынау V0x-і 90 немесе 25 метр секунд жылдамдықпен ұшып бара жатыр. Осы кезде осыдан бір жүк тасталынған міне. Иә, жүк тасталды. Енді осы жүктің
траекториясы кандай болот деген сурак бар, я. Эгер тик ушак токтоп турса, онда жүк булай тик строго перпендикуляр түшөт. Ал мынау как будто жаңага горизонтка горизонтал лактырылган дене окшоган го просто. Горизонтал лактырылган дене окшо. То есть онун траекториясы булай болот деп. Тармагы төмөн караган парабола болот деп. Сосын ал битип түшөт, я. Энди бизден сурайт. Kanday büyüklükte jıldamdığı horizont pen 45 gradus jürüp buruş jasaydı. Misal mine jerde keldi tası, ya. Onun jañağa horizontal kurauçısı bunu ol iki söz görmeydi o. Bunu ol iki söz görmeydi. Ol barlık jerde bir dediniz. Mında da bunu ol iki de. Tek kana onun jañağa vertikal kurauçısı özgörödü. Mine jerde ol bunu ol iki gün nölge teñ alğaşında. Да, одан кейин мен жерде ал жаңага о тең болот, я, y y. Мен экеу тең болот, үйткен 45 градус бурулуш жасайт деп турган. Мына мине булай кара битсең. Мына онун косундусу жаңа бул b b болот, я, b. Вот мына бурулуш 45 градус болот деген сөз альфа. Мына мен мынау тең, значит, мынау тең бүйірлі тік бұрышты үш бұрыш болады дейміз, я. Тең бүйірлі тік бұрышты үш бұрыш болады бұл. Тә, қандай биіктікте дейді. Енді осы биіктік табу керек, да? Қандай биіктікте жүктің жылдамдығы горизонтпен 45 градус бұрыш жасайды дейді. Жалпысы биіктік мынау, жалпы биіктік мынау ғой мен. Мына жан үлкен аш 125 метр деп отырған осы, да? Үлкен аш. Так, енді біз қалай істейміз? Вот, мынаны былай істейік. Мына b y-ті табамыз. Я, b y мына жерде 45 градус жұмыс жасайды, бұрыш жасайды десе, бізде b y-ін ол b 0 x-ке тең болады модуль жағынан. Значит, b y бізде ол тең болады 25 метр секунд болады, я, 25 метр секунд. То есть біз мына еркін құлаған дене мына жерде міне. Мына жерге дейін қандай да бір давайте h1 деген жол жүрді міне биіктікте. Бұның алғашқы жылдамдығы 0-ге тең. 0-ге тең, 0 көбейтілген t. Үдемелі қозғалады gt квадрат бөлінген 2 g t квадрат бөлінген 2, да? gt квадрат бөлінген 2 болады. Енді қарап көрейік, о, t неменеге тең болады екен, иә? Немесе мына жерде бүйтіп жазуға болады. Вот b y деген жылдамдық, ол жаңағы b 0 y қосылған gt ғой, үдемелі болған. b 0 y-ің бізде 0-ге тең, значит, бұдан b y-ің gt-ға тең. Бұдан тынтау қолады. Т тең б y. Б y бөлесің g-ға. Б y нешеге тең? 25-ке тең ғой жаңа. 25 бөлеміз 10-ға. 2.5 секунд болады, иә? 2.5 секунд болады екен. Вот енді h1-ді табайық. h1-ді тапсақ h1 тең болады. h1 тең болады. Мына 0-ге тең 5t квадрат. 5t квадрат, да? t 2.5, 5 көбейтілген 2.5-тің квадраты. Бұдан шығатын сан 31.125 дейді. 31.125 метр. Қандай биіктікте десе, бізде мына биіктікті сұрап тұр. Міне, h деп отырған мына биіктік. Мына биіктікті сұрап тұр ғой h деген. H дегеніміз немене? Үлкен H-тан, H дегеніміз үлкен H, ол үлкен H-тан азайтасың H1-ді, да? Солай ғой мына. Мына H дегенің, ол мына үлкен H-тан, мына H1-ді азайтасың дейміз. Үлкен H-ымыз неше? 125, да?
H1 дегеніміз жаңа таптық қой, H1-міз, е? Мынау H1 қой. H1-міз ол бізде 31,25. Неше болады? 34 бола ма? Қайда 34? 94 болады. 94 метр болады. Сонда жер бетінен 94 метр биіктікте оның жылдамдығы горизонтпен 45 градус бұрыш жасайды екен, иә? Так, осылай болды. Келесі есепті көрейік. Келесіміз 4-ші есеп, да? Келесі 4-ші есеп. Бітеді горизонтқа 30 градус бұрыш жасай лақтырылған тас қозғалыс басталғаннан 3 секунд және 5 секунд уақыт өткенде бірдей биіктіктерде болған тастың алғашқы жылдамдығын және көтерілу биіктігін тап деген осындай сөйлейтін, иә? Тастың алғашқы жылдамдығын және көтерілу биіктігін табу керек. Вот блайн, суретін сызып көрейік мына жерге, я? Попробуем суретін сап. Вот горизонтқа бұрыш жасай лақтырылды десе, ол блай болады міне. Мынау жаңағы X өсі, да? Мынау Y өсі міне. Горизонтқа бұрыш жасап, 30 градус бұрыш жасап, 30 градус деген примерно мынандай. Бұл 0 горизонтқа 30 градус бұрыш жасай лақтырылған дейді. Бұл 0 деген алғашқы жылдамдығы. Осылай лақтырылған дене енді бүйтіп отырып парабола сызып түседі ғой жерге. Мына жерде, иә? Осы жердегі мына екі нүктенің арасы ол S жаңа алыстау қашықтығы мынау. Ал мына тұрған жер ол көтерілу биіктігі. Вот осындай. Енді бізде үші бүйтіп айтады міне. 3 және 5 секунд уақыт өткенде дейді. 3 және 5 секунд уақыт өткенде бірдей биіктіктері де болған дейді. Бірдей биіктікте болды деген сөз, мысалы, мына жерде болған міне. Вот мына жерде. Мына жерде 3 секунд уақытта, мына жерде 5 секунд уақытта екеуінің жүріп өткен жолдары жаңағы аштары бірдей дейсіз, иә? Екеуінің жүріп өткен жолдары аштары бірдей. Мені жерді аш деп қояйық па? Ладно, аш деп қояйық. Аштары бірдей. Тастың алғашқы жылдамдығын және көтерілу биіктігін табу керек. Бізге үлкен ашты тау керек. Не алғашқы жылдамдығы бұны ойлы тау керек. Бұд. Болды. Альпа 30 градус. Да, мен жердегі бұрышы альпа десе, альпа бізде 30 градус. 3 секунд пен 5 секундтың аралығында ол жаңаға нетеді. Бірдей биіктікте болады. Сол жерінен бірдей мұстап тауып алуымыз керек міне. Бүйтіп лақтырды, бүйтіп парабола бойынша бүйтіп ұшып отырып мында кеп түседі. Бірақ лақтырғаннан 3 секунд өткені, сосын қайтып айналып кеп мына жерде 5 секунд өткені, 5 секундта екеу бірдей биіктікте болады деген. Сонда мынаны параболаның төбесін бүйтіп сызсақ, мына участогін кішкентай. Вот мына жерде бұл 3 секунд уақыт өткенде, и мына жерде 5 секунд уақыт өткенде, да? Сонда параболаның дәл төбесі мына жерде тұрады ғой. Сонда 3 пен 5-тің арасы, то есть 5 азайтылған 3 дегеніміз 2 секунд болады, иә? Сонда мына жерге дейін аралық 1 секунд деген сөз, иә? Мына жерге дейін аралық 1 секунд болады, да?
Мен екеуінің арасы бір секунд, бір секунд. Ол үшке бір тоғызсаң, мұнда 4 секунд ба? 4 секунд. Тұбыр дегеніміз 4 секунд, иә? Сонымен көтерілу биіктігін табасалуға болатын болды ғой. Екі көтерілу биіктігі бізде немене болады? H көтерілу биіктігі ол G T'nің квадраты бөлінген 2 ғой. T bizde 4'ke teng. Ütkeni münajakta T degenimiz bizde ol münajaktan gelgende 3 sekund. Oğan anı simetriyanın 1 sekundu. Sonda 4 sekund bulan. Ya? Sonda müna 5 kubitilgen 4'ün kvadratı. 16, 16'ni 5 bin kubitilgen 80 metre çıxadı. Ya? O bir cevabın çıxardı. Da? Yendi bas alğashkı jıldamdığın tabu kere. Алғашқы жылдамдығын тау керек, иә? Алғашқы жылдамдық тау керек. Алғашқы жылдамдық қалай табамыз? Вот егер мына суретті қайтадан жерге сызсақ, бүйтіп, а? Мына бөлігін ғана сызсақ, бүйтіп міне. Былай қарай. Вот мынаның төбесінде бұл жерде b y 0-ге тең болады. Тек қана b 0 x тұрақты болады деп айттық қой, бұл констант болады, иә? Al mine jerdegi jıldamdık mana mine b0 desin b0 mana bolganda ol b0 x mana b0 y qo mine b0 y mana alfa degen burç ya alfa degen burç tak Енді не істейміз? Вот мына жерде H-ты табатын формула бар бізде. H тең болады B0-дың квадраты көбейтілген синус 2 альфа деп ол формуланы қортып шығарғанбыз, бөлінген G деген осындай формула бар, иә? H тең синус квадрат альфа. H болғанда синус 2 емес, синус квадрат альфа болады. Бөлінген 2G болады мына жерде. 2G. Ал алыстау қашықтығы ол как раз жаңағы B0-дың квадраты көбейтілген синус 2 альфа бөлінген G болады. Бұл алыстау қашықтығын табатын формула. Бұл екі формуланы қортып шығарады. Бұның каждый раз есеп шығарғанын қортып отырмайды ғой. Сондықтан қайту керек, бұны жаттап алу керек, иә? Жаттап алу керек. Енді осыдан жаңағы нені табайық. B0 табайық, иә? B0 тапсақ бізде немене болады? B0 дегеніміз B0 ол бізде тең болады түбір астында 2GH бөлесің синус квадрат альфа. Немесе 2 көбейтесің 10 көбейтесің H дегеніміз неше бізде? H таптық қой жаңа 80. Синус альфа, синус 30 градуста 0,15-ке тең, иә? 0,15-тің квадраты. Сонда мынадан табатын болсақ, бұл 80 метр секунд болады екен. 80 метр секунд болады. Көрейік жаңағы. 20-ға көбейтеміз 16. Артында 2 нөл бар, да? 16, 2 нөл бар. Бөлеміз нешеге? 0,5-ке 1 бөлесің, қайтадан бөлеміз 0,5-ке. Сосын кейін одан түбір табамыз. Енді 80 шығады екен. Так, ол болды, да? Енді келесі есебін көрейік. Келесі есебі, вот мына 5-ші есеп. Бітеді, горизонтқа 60 градус бұрыш жасайды лақтырылған дене 4 секунд өткеннен кейін вертикал құраушысы 9,8 метр секунд болатын жылдамдық елен дененің түсу алыстығын тап дейді. Естау керек. Естау керек. Так, берілген жазайық. Альфа. Альфа. Так, бізге біраз қашықтық керек мына жерге. Біз қашықтық керек бізге.
Так. Вот. Горизонт 60 градус бұрыш есептейді. Альфа 60 градус. Лақтырылған дене 4 секундтан кейін дейді. Т1-де баяндап айтты. Т1 4 секундтан кейін оның вертикал құраушысы B1-де баяндап. Ол 9,8 метр секунд. Қазір көрсетем. Дененің түсу алыстығын тап дейді. То есть алыстау қашықтық S тау. Так, дененің түсу алыстығын табатын жаңа формула бойынша S тең болады. B0-дің квадраты синус 2 альфа бөлеміз неменеге? G-ға бөлеміз. Так, бұны мен шығару үшін B0 тау керек. И альфа белгілі болды. B0 тау керек. Мәселе осы да болып тұр, иә? Вот горизонт 60 градус бұрышы сайлақтырылған дейін. 4 секундтан кейін дейін. 4 секундтан кейін. 4 секундтан кейін ол қай жерге орналасады? Бұлай ғой міне. Егер мына жаңа координаттың басы болса, бүйтіп міне. До конца сізбай ақ қоямын, мынау x, мынау y десе, ол енді бүйтіп кетеді ғой міне. Траекториясы әйтеуір бүйтіп барып түседі ғой міне, иә? Бізге как раз вот S деп отырғаны міне жер ғой міне. Енді какой-то бір уақытта оның дейді міне. Өткеннен кейін вертикал құраушысы деп отырған вертикал құраушысы мынау. B1 деп қояйын. B1 деген осы. Ал B0x ол еш уақыт өзгермейді ғой. Горизонтал бағыт өзгермейді. B0x өзгермейді. Вот былай қарай бүйтіп келеді дейді. Мынаған жанама болып шығады ғой бүйткен міне. Мынау осы нүктедегі B1 деген жылдамдығы. Так, мынау 60 градус жаңа. Мына жердегі бұрыш 60 градус. B0-дің алғашқы мына жердегі бұрыш 60 градус. Так, осындай екен, иә? Так, енді қайтеміз. Вот міне мынаның мына жерде B0y бұл B0y. Мынау B0x. То есть B0 деген жылдамдықтың x өсіндегі құраушысы B0x дегеніміз. B0y дегеніміз B0 деген жылдамдықтың y өсіндегі құраушысы. Енді біз осы жерден мынаны тауып алайық міне. B0 бізде белгісіз ғой. B0 табуымыз керек, иә? B0 табу керек. Сонда бізде B y дегеніміз бізде вообще B y дегеніміз ол B0y азайтылған gt болады. Өйткені мына параболаның төбесіне дейін ол кеммел, одан қайтып төмен қарай жүргенде үдемел болады. Кеммел болады. Ал бізде B y 1 дегенім ол B0y минус gt дегеніміз бізде бар ғой T1. Орындарына санын қояйық. B1 дегеніміз 9,8-ге тең. B0y деген біз табуымыз керек, да? Минус g деген неше деп алайық. 9,8-бен аламыз ба? 9,8-бен алайық. Е, 9,8. T1 дегеніміз 4. Енді осыдан B0y-ді табатын болсақ, ол бізде мынау былай қарай келеді, мында біреу бар, сонда 5 көбейтілген 9,8 деген сан шығады ғой. 5 көбейтілген 9,8 тұра берсін, иә? Енді B0 табайық. B0 дегеніміз не береді? B0. B0 дегеніміз мынау ғой, синус болады, иә? B0y-дің B0-ға қатынасы.
0 Y'tin karşı atkın katiyettin kipetenüz ağa B 0'a katınası ol sinüs 60 gradis bulat. Karşı atkın katiyettin kipetenüz ağa katınası. Ostan et B 0 tabatın bolsaq B 0 ten bulat bizde B 0 Y bölümüz neşege? Bölümüz sinüs 60'a bölümüz. Sinüs 60. Так, в 0 y biz таптық па? В 0 y таптық, я. В 0 y-ін таптық біз. В 0 y-іміз мынау 8 5-ін 40, 9 5-ін 45, 49 шығады ғой, 49 болады. Синус 60 градуста ол 0865 болады. Nezirge yazayım. Now 49 bölümüz 0865. Bundan sonra çıkadı. No пока осылай тұра берсіңдер. Енді жаңағы S давай. S тең болады. B 0-дың квадраты десе 49-дың квадраты бөлесің 0865-дің квадраты. Синус 2 альфа дейді. Синус sinüs sinüs ilk alpede 120 gradis bolat. Sinüs 120 gradis. Sinüs 120 gradis bölüngen 10 bolat deyiz. Ostan bizde neşe çıkat degende, mınan da çıkat eken de. Men neme tapkan men. Tak. Екі 183 деген жауап шықты. Вот мен жерде синус 120 градус дегенге тоқталайық. Синус 120 градус дегеніміз оны бүйтіп жазуға болады. Синус синус 90 қосылған 30 деп жазуға болады. 120. Мында 90 деген сан тұрса 270 болса синус косинусқа қарай өзгереді. Косинус 30 градус болады. Yeah. Al sinüs 90 қосылған 30 деген екінші ширектік қой, екінші ширектік тол плюс болады. Косинус 30 градуста ол тең болады 0865 деген сан шығады. Осыны апарып қойдық қой жаңа 0865 иә. 49-дың квадраты мынау 0865 бастан емес нормал. То есть жауап мынау шығады екен, иә. Келесі есеп. Келесі есебіміз соңғы есебіміз, да? Бізде дене 20 метр секунд жылдамдық, алғашқы жылдамдық пен горизонт 60 градус бұрыш жасайды ақталған. Қанша уақыттан кейін ол горизонт пен 45 градус бұрыш жасайды дейді. Қанша уақыттан кейін. О жаңа суретті сызайық, да? Мынау екес, мынау егерік, да? Алғаш горизонт 60 градус бұрыш жасайды десе 60 дегенімізге де тым былай деген сөз, иә? Мынау В0. Мынау альфа. Альфа бізде 60 градус деген сөз. В0 бізде ол 20 метр секунд. Қанша уақыттан кейін дейді. То есть мынау енді бүйтіп отырып, бүйтіп отырып, бүйтіп отырып, бүйтіп отырып, бүйтіп отырып, былай жүріп отырып, тармағы төмен қараған параболайды. Міне жерге дейін келеді, иә? Міне жерде оның ең көтерілу биіктігі бар, да? Қанша уақыттан кейін ол горизонтпен 45 градус бұрыш жасайды дейді. Қанша уақыттан кейін? Қанша уақыттан кейін ол, что значит ол? Мына жылдамдық 45 градус жасайды ғой. Мысалы, мына жерге, мына жерде. Ол B0X мынау B0X. Мынау біткен жаңағы B деген жылдамдығы 45 градус бұрыш жасайды. Мынау альфа 60 градус па? Жоқ, 45 градус. Мына жердегі 45 градус па?
45 градус бұрыш жасайды. Не жердегіміз біздің ол не болады? Ба игерек болады. Сонда ол 45 градус бұрыш жасайды деген сөз ме жерде? Бұның ол икіс ба игерекпен тең болады деген сөз. То есть ба игерек бұл жерде ба 0 икіспен тең болады. Осыған тең болады, иә? Енді осын тауып көрімбіз керек енді, иә? 45 градус бұрыс жасайды деген не дегеніз? В0 x пен в y тең болады. Олай болса, в0 x дегеніміз ол в0 көбейтілген в0 x-іміз в0 v0 x'in ol teng bo'ladi v0 ko'paytirilgan kosinus alfa qo'yda kosinus alfa kosinus alfa to есть ol v0 ko'paytirilgan kosinus bizde alfa 60 gradus 60 gradusda 0.5 ga teng v0 imiz 20 0.5 значит ol 10 metr sekund bo'ladi ya Так, в 0x 10 метр секунд был. В 0x'ın таптық, я? Енді в y тоже жаңа. В y ол да в 0x'ке тең болса, ол да 10 метр секунд болады. Так, оны да таптық. Енді в 0y'ті табайық. В 0y дегеніміз, в 0y ол... В 0y'ін... Мынау ғой міне, в0 y дегеніміз. Былай қарасақ, мәжет. Мынау в0 x, x өсінде құраушысы, мынау в0 y, y өсінде құраушысы. Ол мынау, мынаған тең, значит, ол қарсы жатқан катеттің гипотенузаға қатынасы, то есть в0 y сол синус болады ғой, значит, в0 көбейтілген синус 60 градус болады, иә? Bu 0 дегеніміз бізде 20-ға тең, синус 60 градуста. Нешеге тең? 0,865 болады. Бұдан примерно 17,3 метр секунд шығады екен. Bu 0 y. Енді не істейміз? Қанша уақыт деген ол горизонтпен 45 градус бұрыш жасайды. Так, екеуін теңестірдік, иә, екеуі тең болады. В0 x пен в0 y. В y пен в0 x тең болды. Ал в y немерге тең болады? В y оны уақытпен табу керек, иә. Біз градус бұрыш жасайды дейді, иә? Қанша уақыттан кейін дейді. В0 x таптық па біз? В0 x. В0 x бар ғой бізде. В0 x в y ке тең болады. Сонда в0 y бар ма? Бар ғой в0 y, иә? Сонда в y дегеніміз, сонда в y бізде немене болады? В0 y азайтылған 7 ғой. 7 болады. Немесе в y дегеніміз 10-ға тең, в0 y дегеніміз таптық қой жаңа 17.3 минус 7 дегеніміз 10. Мына да тан табу керек енді, иә. Сонда мына 10 ты болады, мына былай қарай келсе 7.3 болады. Осында 0.73 болады екен ғой, иә. 0.73 секунд. Мынадан та бізде 0.73 секунд. 0.73 секундта ол жаңағы 45 градус бұрыш жасайды дейміз, иә. Так. Осымен сабағымызды аяқтайық, балалар. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңдар.